Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Оқушылар, сіздер етістік дегеніміз не екенін және оның дара күрделі түрлерін білесіздер. Мына тапсырмаға назар аударайық. Пирамидадан жеті әріптен тұратын етістікті тауып, тапқан етістікті тор көздерге орналастырыңыздар. Бұл не? Бұл, бұл-бұл құс. Бұл-бұл құс не істейді? Бұл-бұл құс сайрайды. Бұл етістіктің қай түріне жатады? Дұрыс, сайрайды дара етістік. Дара етістікті күрделі етістікке айналдырып айтайық. Сайрап тұр, сайрап отыр. Демек, дара етістік бір сөзден, күрделі етістік екі немесе үш сөзден тұрады. Бүгінгі сабақта тірек сөздерді қатыстыра отырып, тақырып бойынша әңгіме құрап үйренесіздер. Енді оқулықтағы 44-ші жаттығуға назар аударайық. Осы сұрақтарды басшылыққа ала отырып, нұсқаулық құрастырып, жазамыз. Кім нені қорғауы тиіс? Неден қорғауы тиіс? Оларға қандай жағдайлар жасау керек? Жарайсыңдар, оқушылар. Демек, адамдар табиғатты, құстарды, жан-жануарларды, қоршаған ортадағы қауіп-қатерлерден, зиянды әрекеттерден қорғап, оларға қамқорлық жасау керек. Сендер де нұсқаулықты осылай құрастырды деп ойлаймын. Оқушылар, берілген тірек сөздерді пайдалана отырып, сурет бойынша әңгіме құрастырайық. Тірек сөздер: көктем келді, ұйқыдан оянды, орман, көгерді, ұшып келді. Жақсы, оқушылар, көктем мезгілі келгенде табиғатқа жан бітіп, кейбір жан-жануарлар ұзақ ұйқыдан оянады. Ауа тазарып, өсімдіктер көгеріп, жылы жаққа кеткен құстар ұшып келеді. Құрастырған әңгімелеріңнен етістіктерді тауып, сұрақ қояйық. Олар етістіктің қай түріне жататынын ажыратайық. Жарайсыңдар, оқушылар, керемет, бұл тапсырманы да өте дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын. Бүгінгі алған білімдеріңді қорытындылау мақсатында тест тапсырмаларын орындайық. Бірінші, етістіктің сұрақтарын ата. А. Кім, не, кімдер, нелер? Ә. Не істеді, қайтты, не қылды? Б. Қандай, қай? Дұрыс, етістіктің сұрақтары: не істеді, қайтты, не қылды? Екінші, берілген сөздердің ішінен етістікті тап. А. Хабарласты. Ә. Хабар. Б. Қуанышты. Жарайсыңдар, дұрыс жауабы хабарласты. Үшінші, берілген сөйлемдегі етістік қай етістікке жатады? Балалар гүлге су құйды. А. Дара етістік, ә. Күрделі етістік. Әрине, құйды дара етістікке жатады. Төртінші, күрделі етістікті тап. А. Оянды, ә. Сыпырып жүр, б. Жүгірді. Жарайсыңдар, дұрыс жауабы сыпырып жүр.
сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызда дара және күрделі етістіктерді ажырата алдыңыздар. Сурет бойынша әңгіме құрастырып, үйрендіңіздер. Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңді мына сұрақтарға жауап беру арқылы бөлісіңдер. Сендер не білдіңдер? Сендер не сезіндіңдер? Сендер не туралы білім алдыңдар? Сендерді не таң қалдырды? Үй тапсырмасы 86 бет 46 жаттығу. Мәтінді қатесін түзеп, көшіріп, жазып, етістіктерді табу. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабаққа белсенді қатысқандарыңыз үшін рахмет айтамын. Сау болыңыздар!